Қостанайлық шаруалардың субсидия төлемі жөндегі өтініштері 4-5 ай бойы қаралмай жатып қалған. Соның салдарынан химиялық тыңайтқыштарға тиесілі көмек қаржыны шаруалар уақытылы ала алмады. Ал заңға сәйкес субсидияға берілген өтініш бойынша 3 күннің ішінде шешім шығарылуға тиіс. Осыған байланысты мемлекеттік қызмет істері департаменті облыстық ауыл шаруашылығы басқармасына тиісті нұсқама жіберді. Содан кейін барып қана шаруаларға субсидия беріле бастады. Ал осы салаға жауапты бөлім басшысы тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Что же делали сотрудники управления сельского хозяйства? Ауыл шаруашылық басқармасының қызметкерлері тіпті келіп түскен тапсырыстарды тіркемеген. Ал олар бір күннің ішінде тіркеуге міндетті. Айтатын уәждері қызметкерлер жетіспейді, сондықтан үлгірмей жатырмыз дейді. Бірақ бұл соншалықты кешіктіретіндей сылтау емес. Неге шаруалар біреулердің шабандығынан тиесілі субсидияны 4 ай одан да ұзақ мерзім күту қажет?